Анкараның бастамасымен ертең Брюссельде НАТО елдер өкілдерінің төтенше кездесуі өтеді. Онда Түркияның ислам мемлекеті мен күрд сепаратистеріне қарсы жүргізіп жатқан қауіпсіздік операциялары талқыланады. Өткен түнде түрік әуе күштері Ирактың солтүстігіне еніп, күрд жұмысшы партиясының позицияларын бомбылады. Қанша адамның қаза тауып жараланғаны белгісіз, бір анығы бұл операция әскери машина жарылып, түріктің екі сарбазы мерт болғаннан кейін басталды. Түркияның ішкі жағдайы шілденің 20-сында жойқын жарылыстан Суручта 32 адам қаза тауып, одан кейін исламшылдармен, күрд сепаратистермен байланыстағы 800-дей адам тұтқындалғаннан кейін шиеленісіп кетті. Күрдтер Суручқа шабуылды түрік үкіметі мен Илим қарулы тобы бірлесіп ұйымдастырды деп, жергілікті полицейлер мен жауынгерлерге қарсы қастандықты жиілетіп отыр. Алайда ресми Анкара өзіне тағылған кінәні жоққа шығарып, бүгін тіпті Сирия аумағындағы күрдтердің бекіністеріне танкімен де соққы берді.